Армысыз қадірменді ағайын, Жетісу арнасының эфирінде полиция қызметі бағдарламасы. Жедел басқару орталығынан хабарды жүргізіп тұрған Ернар Сайгелдин. Бүгінгі бағдарламада көретіндеріңіз. Райымбек ауданы Кеген ауылының 16 оқушысы полицейлердің жас көмекшілері жасағын құрды. 13 пен 16 жас аралығындағы жеткіншектер өмірлерінде алғаш рет ант қабылдады. Сабырсыздық танытқан адамдарға тәртіп сақшылары сабырлықтың сабағын үйретті. Борышкерлерді жауапқа тартты. Айыппұл мен алименттен қашқандарды анықтау рейдтері жүргізіліп, қордаланып қалған қарыз өндіріліп жатыр. Енді осы және басқа да оқиғалар жайында толық ақпарат. Өткен хабарымызда бақытты балалық шақ күзетінде айдарымен өткізіліп жатқан акция жайында әңгімелеген болатынбыз. Онда ювеналдық полицейлердің атқарған игі бастамалары жайында хабардар етсек, осы жолы бұл акцияға атсалысқан лелік кадеттер жайында айтып бермекпіз. Іле ауданында ашылған арнайы кадет сыныбы жайында бұрынғы хабарымызда неше мәрте әңгімелеген болатынбыз. Одан бері жас полицейлердің тыныс-тіршілігі біршама өзгерді. Өздерін нағыз тәртіп сақшылары сияқты сезіне бастаған балалар ендігі кезекте үлкен ағаларына қолдау көрсетіп, олардың жұмыстарына көмек көрсете бастады. Жоғарыда айтылған акция барысында жас сақшылар белсенділік танытып, оқушылар арасында үгіт-насихат жұмыстарын қарқынды жүргізе бастады. Қауіпсіздік шаралары жазылған кітапшаларды таратып, арнайы кездесулерге қатысты. На территории Илийского района Алматинской области проведена акция. Іс шарамызды Іле ауданының аумағында өткізіп жатырмыз. Бұл акцияға Іле ауданының кадет сыныбының оқушылары жұмылдырылып, басқа сынып оқушыларына арнайы парақшамызды таратып жатырмыз. Бақытты балалық шақ айдарымен өткен акциямызға балалардың өздері белсенді қатысты. Оның да өзіндік жақсы жақтары көп. Тақырыптық лекциялардан кейін полицейлер мен кадеттер оқушыларды арнайы ұйымдастырылған экскурсияға шақырды. Аудандық ішкі істер бөлімінің жұмысы жайлы толыққанды ақпарат беріп, полицияның күрделі тіршілігімен етене таныстырды. Жүз естігенше бір көрген артық демекші, балалардың экскурсиядан алған әсері ерекше болды. Осындай шаралар Жетісудың барлық түкпір-түкпірлерінде өткізілді. Мысалы, Райымбек ауданына қарасты Кеген ауылында жеткіншектердің күшімен полицияның жас көмекшісі арнайы жасағы құрылды. Оның құрамына 16 оқушы салтанатты түрде ант қабылдап енгізілді. Тәртіп сақшылары өздерінің жас көмекшілеріне арнайы құжат тапсырып, төсбелгі тақты. Ендігі кезде жас сақшылар өздері оқып жүрген мектептеріндегі тәртіп пен қауіпсіздік шараларына жауапты болмақ. Сонымен қатар, ювеналдық полиция өкілдерінің сенімді көмекшісі ретінде барлық профилактикалық шараларда белсенділік танытпақ. Жалпы осындай игі бастамалар қазіргі уақытта облысымыздың біршама аймақтарында іске енгізіліп жатыр. Нәтижелері де айтарлықтай. Ішкі істер органы қызметімен танысады. Жаңағы бізде аудандық ішкі істер бөлімінде ашық есік күндерінде біздегі қызметкерлерменен жеке кездесулер өткіземіз. Яғни бұларды жан-жақты құқықтық білімдерін жетілдіруге тәрбиелейміз. Біздің ұйымымыз білім беру ұйымының білім алушыларын заңға бағынушылық, мінез-құлыққа және салауатты өмір салтын насихаттауға кеңінен тартуға жағдай жасаймыз. Мен кейін өзім полиция қызметкері болғым келеді, сондықтан өзіме тәжірибе жинау мақсатында осы ұйымға қатыстым. Азаматтар тарапынан полиция өкілдеріне қатысты жасалынып жатқан қысым мен қоқан-лоқы туралы жиі естейміз. Және ол жайында желілерде тарап кеткен роликтерді жеткілікті. Кейбір отандастарымыз балағат сөздерді былай қойып, қол жүгіртіп те жатады. Осындай келеңсіз жағдайға жуырда жол патрулі бағдарламасының түсіру тобы да куәгер болды. Өздерін полицияның құрбаны ретінде көрсетпек болған отбасылық драма жақында Шамалған ауылында орын алды. Жол жүру ережесін анық бұзып отырған Toyota көлігін тоқтатқан полицейлерге көлік жүргізушісі бағынбай қоқан-лоқы көрсетті. Есірген шопыр жігіттің тіпті құжаттары да дұрыс болмай шықты. Тез арада бұл жанжалға жүргізушінің туыстары да араласа бастады. Жабыла жармасқан отбасы мүшелері полиция өкіліне жаман сөздер айтып, тіпті заң бойынша тұраққа апарылатын көліктерін бермеуге тырысты. Я не отпускаю с ними не отпускаю. Мы другим машинам, другим автомобилям машин. Есть у нас, едем, сами едем. Мы с ними не отпускаем, потому что не верим мы вот этим. Құлаққа жағымсыз сөздер аз болғандай, отағасы полицияға тіпті қол жүгіртуге де барды. Бірақ тәртіп сақшылары сабырлық танытып, оларды заңдылыққа шақырды. Қанша жаман сөз естісе де, естімегендей сынай танытқан тәртіп сақшылары жанжал қойлардың мысын басып, сағын сындырды. Бұндай кезде полиция бұзақыларды жауапқа да тартуға құқылары бар.
бірақ үлкен кісінің жасын сыйлап ондай әрекеттерге бармады. Сабырлық сабағы деген осы шығар. Өткен жылы қылмыстық кодексінің 380-ші бабына сәйкес сот өкілдерімен 14 қылмыстық іс қарастырылды. Сонымен қатар жоғарыда аталған кодексінің 378-ші бабы 140 дерек бойынша сот шешімі шыққан болатын. Ал ағымдағы жылдан бастап полиция қызметкерлеріне күш көрсету дерегі бойынша облыс аумағында 2 дерек тіркелген. Аталған 2 дерек бойынша Қазақстан Республикасының құқықтық кодексінің 380-ші бабына сәйкес қылмыстық өндіріс қозғалды. Бүгінгі күннің батырлары. Жангештілік, қажырлық пен батылдық оларға тән. Еш қиындық, тіпті қылмыскердің қаруы да полицияға кедергі бола алмайды. Полиция қызметкерлері ерлікті атақ үшін жасамайды. Өзге үшін өмірін қию олар үшін қызмет борышы. Қайрат Жұмабеков балалар отырған автобуста көлік апатынан аман алып қалды. Ғазиз Байтасов террористің жарылғыш снарядын өз денесімен жауып қалды. Аян Ғалиев өз өмірін құрбан етіп террористі қолға түсірді. Бұл өзгенің өмірін құтқарған батырлардың соңғысы емес. Борышкерлерге қатысты ашылған 3000-нан астам әкімшілік іс қағаздары бүгінгі күні сот орындаушыларының қолында жүрген көрінеді. Тізімде айыппұлдан жалтырағандардың арасында балаларына алимент төлеуден қашып жүргендер де бар болып шықты. Олардың мекенжайын анықтап, қордаланып қалған қаржыны өндіру мақсатында арнайы рейдтер ұйымдастырылып жатыр. Ендігі кезекте бұл науқанға сот орындаушыларымен қатар министрдің арнайы бұйрығына сәйкес тәртіп сақшылары да қатысатын болды. Полицияның базасында бюджетке берешегі қордаланып қалған борышкерлер бастан асады. Олардың басымы жол жүру ережелерін өрескел бұзып, айыппұл төлеуге кесілгендер. Борышкер операциясы соларды анықтап, заңды талаптарды орындауға бағытталған акция. Осы жолы рейдке жол полициясымен қатар іздестіру бөлімінің мамандары да аттанды. Қатарларына жеке сот орындаушылары да бар. Өйткені борышкерлерден берешекті өндіру соларға заңмен жүктелген. Осы жолғы акция негізінен ескі нөмірлі автокөлік иелерін анықтауға бағытталған. Өйткені осыдан 10-15 жыл бұрын сатылған автомашиналар жүргізушілерінің басымы әлде сенімхат негізінде көлікті басқарып жүр. Ал қадағалау қондырғылары арқылы салынған айыппұлдар болса, бұрынғы көлік иелеріне жіберіліп жатыр. Демек, заңды бұзушылар біреулер, ал жауапқа тартылып жатқандар басқалар. Осыған байланысты Алматы облысының аумағында 1-2 наурыз күндері арнайы рейд жүргізілді. Рейд нәтижелері бойынша қатаң шараларда қолға алынып жатыр. Полицияның жіті назарында ескі нөмірлі автокөліктер тұр. Өйткені солардың көбін сенімхат арқылы азаматтар басқарады. Автомобиль басқаның атында болған соң заң бұзудан тайынбайтын жүргізушілер ендігі кезекте жауапкершіліктен қашып құтыла алмайды. Айыппұл туралы ескертулерді уыс-уыс алып жатқан бұрынғы көлік иелерінің де шыдамына шек келген сыңайлы. Олардың өздері бұрынғы көліктеріне іздеу салумен әлек. Мысалы, мына сіздер көріп отырған көлік құжат бойынша баяғы да жойылған. А что случилось? Какие проблемы? Хозяин, оказывается, снял с учета, и нам не сказал. А мы не знали здесь. Ага. А как давно этот автомобиль у вас, и как он куплен, как оформлен? Раньше как по доверенности не переоформили на себя. Угу. Сколько лет назад было? 97 год. Нет, 2007. То есть уже 11 лет почти машина это у вас. Қордаланып қалған берешегі бар жүргізушілерге қатаң талап қойылды. Не тез арада айыппұлды өте, не көлігінде тұраққа доғар. Тұрақтан көлікті заңды иесі ғана шығара алады. Сот орындаушыларының айтуынша, тек осындай қатаң талаптар ғана көлік жүргізушілерін тәртіпке шақыратын сынайлы. Данный момент по Алматинской области. Бүгінгі күні қолымызда 3000-дай сот шешімі бар. Барлығы берешектері қордаланып қалған азаматтарға қатысты. Уақыт өте келе бұл берешек өсе бермек. Өйткені дер кезінде төленбеген қарызға сот орындаушыларының да еңбек ақысы қосылады. Демек қордаланып қалған берешекке тағы да 25% қосылып отырады. Осыны азаматтар ескерсе деген үміт бар. Осындай кешенді рейдтер ендігі кезде облысымыздың барлық өңірлерінде тұрақты түрде өткізіліп тұратын болды. Жуырда ғана қару алдын алу шарасы өткізілді. Лицензиялау және қарудың айналымын қадағалайтын бөлім қызметкерлері рейд барысында 300-ден астам заңбұзушылық фактілерін тіркеді. Олардың басымы қаруды сақтау ережелеріне қатысты болып шықты.
Сонымен қатар, тәртіп сақшылары аталмыш рейд барысында іздеуде жүрген бірқатар қару-жарақты да қолға түсірді. Бүгінгі күні азаматтық және аңшылық қару-жарақтың иесі ретінде мыңдаған жеке және заңды тұлғалар есепте тұр. Заң нормативтеріне сәйкес әрбір қаруды сақтау ережелері қатаң сақталуы қажет. Олай болмаса қару тәркіленіп, иелері оны қолдану құқықтарынан айырылады. Осыны ескерген тәртіп сақшылары жуырда ғана кең көлемді қару алдын алу шарасын өткізді. Оған жауапты мамандармен қатар басқа да полиция қызметкерлері қатысып, қадағалау жұмыстарын өткізді. Қару бар деген үйлердің аралаған тәртіп сақшылары тіпті іздеуде жүрген мылтықтарды да анықтаған көрінеді. Период ОПМ задействованы 345 сотрудников. Из них қару алдын алу шарасына жалпы саны 345 қызметкер жұмылдырылды. Олар 63 топқа бөлініп, азаматтық және аңшылық қару бар тұрғындарды тіркеу бойынша тексеріп шықты. 3 күн ішінде 5324 қару иесі тексерістен өткізілді. 295 факт бойынша қаруды сақтау ережелері сақталмаған анықталды. Оның ішінде 190 қару иесі әкімшілік кодекстің 484-ші бабы бойынша жауапқа тартылды. 105 факт бойынша тіркеу немесе қайта тіркеу рәсімдері дұрыс орындалмаған. Тексеріс барысында іздеуде жүрген мылтықтар да анықталды. Тәркіленген қарудың саны 305 бірлік. Алдын алу шараларын көш-қон полициясы да ұйымдастырып жатыр. Жуырда ғана күл-қоқыс жиналатын полигондардың бірінде тәртіп сақшылары 13 шетелдік азаматты қолға түсірді. Көршілес Өзбекстаннан келген еңбек мигранттары елімізге заңсыз кіріп, жасырын жұмыспен шұғылданған. Арзан жұмыс күшіне айналған шетелдіктердің барлығы жақын орналасқан полиция бөліміне жеткізілді. Қара және арзан жұмыс күші қашанда сұранысқа ие. Отандастарымыз бара бермейтін жұмыс көбінесе еңбек мигранттарына жүктеледі. Елге кіру заңдарын орындамайтын шетелдіктерді заңға шақыратын жұмыс беруші де жоқ. Содан болар көш-қон полициясы қадағалау рейдтерін жиі өткізетін болды. Осы жолда шұғыл ақпарат бойынша аудандардың қоқыс полигонына ат басын тіреген тәртіп сақшылары бұл жерде жұмысқа жегілген 13 шетелдікті қолға түсірді. Біреуінің де рұқсат қағазы жоқ. Қанша ақталғанмен оларды заң бойынша жауапқа тарту полицияның міндеті. Көш-қон заңнамаларына қаншама жеңілдіктер енгізілсе де, не шетелдіктер, не жұмыс берушілер нормативтерді орындауға асығатын емес. Осы жолда қоқыс полигонынан ұсталынған 13 шетел азаматтарының рұқсат қағаздары жоқ болып шықты. Олар заңды білмейміз деген сылтау айтады. Бірақ бұл жағдай оларды жауапкершіліктен босат алмайды ғой. Қанша үгіт-насихат жұмысын жүргізсек те нәтиже әлі де жоқ. Біздің елге еңбек мигранты ретінде көбінесе өзбек азаматтар келеді. Олардың барлығы делік рәсімдерді біледі, әрекеттерінің заңсыздығын да сезеді, бірақ қайталайтыны сол қате. Осымен кезекті хабарымыз тәмам. Қоштаспай тұрып, естеріңізге тағы да сала кетейік. Көкелеріңізді мазалаған сауалдарыңыз болса, арнайы экранда көрсетіліп тұрған электронды мекенжайға хабарласуыңызға болады. Бірде бір сұрақ жауапсыз қалмайды. Құт-береке бірлікте демекші, жұмыла істеген игі істеріміз көп болсын. Тек жағымды жаңалықтың жетегінде жүрейік ағайын. Аман сау болыңыздар.